Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен бірге Жансая. Бүгін сіздерге асқабақпен дәмді етіп манты жасауды көрсететін боламын. Ең алдымен каналыма тіркелмеген болсаңыз, каналыма тіркеліп, каналымдан ары дамуына септігіңізді тигізіңіз. Ең алдымен асқабақты осылай 4-1 етіп турап алдым. Асқабақтарыңыз дәмді болса, мантыларыңыз тәтті болып шығады. Картошканы да дәл солай 4-1 етіп, пиязды да дәл солай ұсақтап турап алдым. Енді бізге керек құйрық май. Бұны да дәл солай ұсақтап турап аламыз. 250 грамм менде құйрық май. Майдалап ұсақтап тураймыз. Жаңағы картошкам, асқабақтарым ірі болады. Бұл май одан майдалау болады. Дәл солай ірі қып турап қоймаңыздар майды. Майдалау турасаңыздар, ортасында мүлдем көрінбейді, араласып кетеді. Міне барлығын турап алдық. Енді ыдысымызға саламыз. Құйрық майымызды және асқабағымызды, картошкамызды саламыз. Үстінен пиязымызды, қара бұрыш себеміз, дәміне қарай тұз себеміз. Менің ыдысым тарлық қылып кетті. Сияды ма деп ойладым, симады. Енді басқа ыдысқа аударамын. Кеңдеу ыдысқа араластырған ыңғайлырақ болады. Тар ыдысқа сап қоймаңыздар. Жаңа қалған пиязымызды салып, тұзы кем болса тұзын, қара бұрышы кем болса қара бұрышын салып, дәміне қарай татымды етіп, жақсылап араластырып, сіңгенше қойып қоямыз. Енді қамырын илейміз. Суға 1 шай қасық тұзымызды салып, ерігенше араластырып, ыдысымызға құямыз. Оның үстінен 2 дана жұмыртқамызды жарамыз. Жұмыртқамызды араласқанша араластырамыз. Сумен екеуі біркелкі болғанша. Араласқаннан кейін үстінен аз-аздан салып отырып ұн саламыз. Ұнды бірден салып жүрмеңіздер. Аз-аздан салып отырып қамыр илейміз. Жұмсақ қамыр болу керек. Егер де бірден салып жүретін болсаңыздар, қамырларыңыз қатты болып қалуы мүмкін. Сол себепті аз-аздан салып отырып жұмсақ қамыр илейміз. Burada менде 2 зуала қамыр болады. Егер де сіздерде аз семья болса, 1 зуаласын, яғни мен астына жазып кеткен рецептің жартысымен істесеңіздер болады. 2 зуала қамырда осылай жұмсақ қып илеп алдым. Енді ортасынан бөліп, екеу қып зуалалап 10 минутқа қойып қоямын. Үйі қанғанша. 10 минутқа қойып қоямын. Үйі қанған соң 10 минуттан кейін ұн сеуіп, жұдырықтың көмегімен басып отырып, қамырды жаямыз. Ұнды сеуіп отырып жайыңыздар. Қамырларыңыз жұмсақ болғаннан кейін жабысып қалуы мүмкін. Жұмыртқа салсаңыздар, қанша жұқа қылып жайсаңыздар да, қамырларыңыз мүлдем езілмейді. Және дәмді болып, дана-дана болып пісіп шығады. Дәл осылай илектеп алып, қамырымызды 4-1 етіп кесіп аламыз. Одан соң ортасынан алып, бірінің үстінен бірін қойып шығып, тағы да 4-1 етіп осылай кесіп шығамыз. Кесіп алған қамырларымызды енді жайып шығамыз 4-1-ті. Ішіне салмаларын салып шығамыз. Көптеу салып жатырмын, себебі менде 4-1 қылып туралғаннан кейін, бұл піскеннен кейін картошкаде, асқабақта кішкене ісініп тұрғаны басылып, піскеннен кейін кішірейеді. Дәл осылай мантыңызды бүгіп аласыз барлығын. Мантабарыңызды алып, мантабардың ішін жақсылап табанын майлаңыздар. Мантыңыз жақсы түсуі үшін. Барлық мантаны
бүгіп алып осылай қойып шығамыз барлығын. Одан соң бетін жақсылап тұрып майлайсыздар. Жақсылап жан-жағына тигізіп тұрып майлап алып, суымызды отқа қойып қайнатамыз. Қайнаған соң жаңағы мантымызды қоямыз үстіне, бетін жауып 45 минут қайнатамыз. 45 минутта мантымыз пісіп шығады. Міне пісіп шықты. Менде кеш болғандықтан кішкене қараңғылау болып түсіп тұр. Енді легенімізге саламыз. Өте дәмді болып шыққан асқабақ, прям тәтті. Сөзбен жеткізу мүмкін емес, ортасы сочный болған, сулы болған. Міндетті түрде мен көрсеткен рецептпен жасап көріңіздер. Подливын түсірмедім. Подлив жасау оңай. Сұйық май құйып, пиязыңызды қуырып алып, кішкене ғана томат қосып, және тұз қосып, су құйып подлив жасайсыздар. Бетіне кішкене көкшіл септім. Каналыма тіркелмеген болсаңыз, каналыма тіркеліп, каналым одан әрі дамуына септігіңіз тигізіп, төменге пікіріңізді қалдырып, дүпіліңізді баса кетіңіз, және де туысқандарыңызға поделиться етіп жіберіп, каналым дамуына септігін тигізсеңіз.